Ал Алматыда өткен жылдан бері жалақыларын ала алмаған жұмысшылар бас көтеріп жатыр. Заң орындарына да талай мәрте шағымданып, оңтайлы нәтижеге жете алмаған қызметкерлер күте-күте төзімі таусылған. Бұл қарақұрым халық табанақы маңдай терлерін талап еткендер айтуларынша, өткен жылдың күзінен бер жалақыларын ала алмаған. Жиналғандардың айтуынша, берешек фирманы сотқа да берген, еш қайран жоқ. Соңғы рет 2014 жылдың тамызында жалақы алдық дейді. Еңбек ақыларын талап еткен жұмысшыларға компания басшылары тек уәде берумен келеді дейді. Міне, отыз письмо тастап кетті, гарантийный письмо. Міне, апрельде төлеп бітіремін жүктер деп бәрін жазып. Міне, жоқ, ол да берілген жоқ. Міне, апрель бітті міне, былай қарап отырсаң. Сонда мен Дистеріңіз білмейді, мұнда кетті қайтадан алдынан. Беру керек қой ол. Бірінші халықты кішкар, білмеймін, мен ерде қызығып атқан. Маған 315 мың, әр қайсына, жоқ дегенде 190, 400, 500 мыңнан қарыз. 300-ден бәріне қарыз. Біз осы жұмысқа сеніп кредит алдық. Қазір енді ақша бермегеннен кейін кредит банктен де звондап жатыр. Қашан төлейсіңдер, қашан төлейсіңдер деп. Бәріміздің бала шағамыз бар. Біз осыған сеніп жұмысқа келіп сөйтіп едік, енді мыналардың істеп атқандары осы міне. Тиісті еңбек ақыларын талап етіп жиналғандардың айтуынша, фирма өз-өзін банкрот деп жариялаған. Алайда фирма орналасқан мекенге кірген шыққан жүк көліктер мен машинада есеп жоқ. Наразы топ мұндағы жұмыстың қызу жүріп жатқанына көз жеткізді. Ал қызметкерлерді уәдемен тойдырып жүрген компания басшысы ешқандай банкроттың болмағанын, тек қаржылық қиындыққа тап болғанын айтады. Сөзіне сенсек, өзге компаниялармен соттасып жатыр екен. Фирманың жұмысшыларымен қоса өзге өндіріс орындарына берешегі 60 миллион теңгеге жуықтапты. Сондықтан жалақы қашан берілетінін нақты айта алмады. Вот как вот эта бумага в силу вступит, придет революционный управляющий, составит все планы, будет со всеми рассчитываться. Все. С работниками, со всеми делами. Сейчас поступила апелляционная жалоба, в горсуде будет рассматриваться. Вчера она была передана с экономического суда. Компанияның басшылығы қызметкерлерге 2 жылдық зейнетақы жарнасын неліктен төленбегенін де түсіндіріп бере алмады. Түптің түбінде жалақы беріледі деп жұмысшыларды да шығарып салды. Жарас Ниязбек, Думан Сүлейменов, Информбюро 31-арна, Алматы.